Өмірге бала келгеннен кейін біз оның дамуына көңіл бөліп, қамқорлық таныта бастаймыз. Өсе келе олардың таным көкжиегі кеңейіп, жаңашылдыққа ұмтылады. Сөйтіп тың тәжірибе жинайды. Жаңа білім көшбасшылық қабілеті оянып, нәтижесінде жемісін жейді. Бала жетілген сайын жаңа деңгейге шығады. Уақыт жалына жабысады. Өйткені қазір бәсеке күшті. Алайда бұл кезеңде де ол өзінің жанына жақын адамдарды табады. Олар балаға сенім, күш береді. Ал бала жан сырымен бөліседі. Осы еңбектің жемісін көргенде, дер кезінде қабылдаған шешімнің жарқын болашақтың кепілі екеніне көзіміз жетеді. Білім Лайф. Мемлекеттің беретін сыйақысымен бірге балаңыздың біліміне ақшаны қазірден бастап жинаңыз.